Қазақстандық жоғарғы оқу орнының базасында алғаш рет төрт түрлікті вакцинациялауды үйрететін шетелдік сертификаттау орталық ашылмақ. Жобаның серіктестігі француздық Цева Санта Энимал компаниясы. Бірінші кезеңде оқытушылар білім алады, кейін олар өңірдің студенттері мен фермерлеріне білім беру қызметтерін көрсете алады. Қозыбаев университет агротехникологиялық факультетінің білім беру бағдарламалары дәстүрлі түрде республика бойынша үздік ондықтың қатарына кіреді. 750 студенттің 90%-дан астамы грант бойынша білім алады. Сол себепті француздық компания тренинг орталығын ашу үшін солтүстік қазақстандық жоғары оқу орнын таңдаған. Қозыбаев университетін таңдаған басты себебіміз бұл жақта жоғарғы білімді мамандар даярланады. Сондай-ақ жастар жаңашылдыққа дайын. Ұстаздар қауымы да студенттерге барынша қолдау көрсетеді. Университет түрлі халықаралық байқауларға қатысып, қызықты ғылыми жобалар әзірлейді. Осы тараптан жаңа орталық ауыл шаруашылығы саласын таңдаған ұл-қыздарға көптеген жаңа мүмкіндіктер бермек. Бастаманы жүзеге асыру үшін Қозыбаев университеті мен серіктес компаниялар арасында ынтымақтастық туралы үш жақты меморандумға қол қойылды. Мамандандырылған аудитория барлық қажетті жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Студенттер мен оқытушылар үшін сертификаттар тегін беріледі. Осылайша болашақ зоотехниктер жануарларды вакцинациялаудың француздық технологияларын игереді. Первым этапом нашего сотрудничества будет обучение. Университет қабырғасында біз серіктес компаниялармен бірлесіп еліміздегі алғашқы сертификатта орталығын ашпақпыз. Осылайша студенттер қосымша білім ала алады. Бұл әрине білікті де сауапты маман даярлауға үлкен сеп болмақ. Мұнымен қоса жастар бір мамандықты ғана игеріп қоймай, түрлі салаларды зерттеп қолдарына сертификат беріледі. Шараға аймақтың ірі фермерлік шаруашылықтарының ветеринар дәрігерлері, технологтары мен мамандары қатысты. Қонақтар үшін ауыл шаруашылығы жануарларының денсаулығын жақсарту мәселелері бойынша халықаралық компаниялар өкілдерімен диалог алаңы ұйымдастырылды. Майгүл Селбек, Кирилл Потемкин, жаңалықтар қызметі.